Қазақстан әйелдер күштерінің альянсы еліміздегі нәзік жандылардың жағдайын жақсартуға арналған жол картасын таныстырды. Ұйым құжатты әзірлемес бұрын әлеуметтік зерттеу жүргізіп, бірқатар түйткілді анықтаған. Мәселен, әйелдердің жас ерекшелігіне қатысты гендерлік кемсітушілік кездескен. Альянс жетекшісі Раушан Сәрсенбаеваның айтуынша, 45 жастан асқан әйелдердің жұмысқа орналасуы қиын. Ал олардың зейнетке шығуына әлі 20 жыл бар. Сауалнамаға жауап берген жұмыссыз келіншектердің 57% дәл осы себепке байланысты жұмысқа орналаса алмай жүргендерін айтқан. Жалпы жол картасы 7 бағытты қамтыды. Онда әйелдердің құқықтық сауаты, жұмыспен қамту, медициналық қызмет, репродуктивті денсаулық, жас қыздарға тәрбие беру жұмыстарын жолға қою қарастырылған. Сондай-ақ альянс жергілікті басқару органдарында әйелдердің үлесін 50%-ке жеткізуді ұсынып отыр. Дорожная карта была обсуждена. Жол картасы әйелдер ісі бойынша қалалық комиссияда қаралды. Елдегі әйелдердің атап айтқанда Алматы қаласында тұратын нәзік жанды азаматшалардың жағдайын жақсартуға азаматтық қоғамның беретін нақты ұсыныстарын жариялады. Ұйым мен Алматы қаласы әкімдігі арасында келісім бар. Құжатты қалалық комиссияда бекітіп, пилоттық жоба ретінде жүзеге асыра бастаймыз. Одан кейін аймақтағы әйелдерді қамтимыз.